Алайла 16 орталығы бүлдіршіндерге ұмытылмас сәт сыйлады. Медицина және педагог қызметкерлері бірігіп концерттік бағдарлама ұсынды. Ән айтып би билет аниматорлары болса, мерекенің көркін кіргізді. Шараға ата-аналар да қатысып, балалардың қуанышын бөлісті. Байғанин өңірінен келген Фараби 5 жаста, бүлдіршінің тілі кеш шыққан. Ол логопед мамандардың көмегіне мұқтаж. Сондықтан оңалту орталығында 5 айдан бері тұрақты ем қабылдайды. Баланың денсаулығымен дефектолог мамандар мұқият жұмыс істеп жатыр. Бүгін немересінің жанында жүрген әжесі алғысын жеткізді. Мен мына Аяла сауықтыру орталығында немеремменен осы екінші рет ем алып жатырмын. Барлық жақсы емдерін жақсы қабылдап алып жатырмыз. Өте жақсы. Жағдай балам соның арқасында жақсы емдерін алып, ем алып жатыр. Балалар мерекесіне қызметкерлер қызу дайындалған, түрлі кейіпте би билеп, ән шырқап, барлығына сыйлық тарту етті. Бүгінгі мерекемізді мына ем алып жүрген бүлдіршіндеріміздің шамалы көңіл күйін көтеріп, мына мерекені атап өтіп, сол үшін жасап жатырмыз. Халықаралық балалар қорғау мерекесімен бүлдіршіндерімізді құттықтаймыз. Шын жүректен денсаулықтары зор болсын, аспандары ашық болсын, ата-анасының денсаулығы зор болсын, ешқашан шаршамасын. 2018 жылы облыс әкімдігінің қолдауымен ашылған оңалту орталығы 100 қызметкермен жасақталған. Қазіргі таңда 120-дан астам балаға ем жүргізіледі. Мұнда бүлдіршіндер тұзды шахта, массаж, нейросенсорлық терапияны қабылдай отырып, психологтардан сабақ алады. Гүлсезім Әбдіжәлел, Аманжол Айтмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.